бүкіл әлемді дүр сілкіндіріп, өздерін ең күштімін дегендерді жер жастандырып, жеңілмейім дегенді тізесін бүктіріп, ала алмайым дегенді алған Александр Македонский, яғни Ескендір патша да әлем таныған ақиқатқа тап болады. Ол өлім. Уәзірлерін жинап өлер алдында ақыр сөзін айтады. Мен бүкіл дүниені биледім. Зұлымдарды тыйдым, ізгінің жолын ашпақ болдым. Алайда арманыма жете алмадым. Ертең өлгенде бір қолым жоғарға көтеріліп қарысып қалады. Қолымның қарысқаны жазылып, түспейінше мені жерлемеңдер деп өсиет айтады. Иә, ұлы патша да дүниеден өтті. Өлгенде қолы көтеріліп, созылып қарысып қалады. Даналар, ғалымдар, білгірлер, балшылар да шешімін таба алмайды. Сол мезетте бір қойшы бала келіп, мен бұның сырын білем дегенде, бәр мазақ етіп күледі. Сонда бір қарт шығып, асыл тастан, ақыл жастан деп тыңдайық дейді. Сол кезегі келген бала, бұл адам жалғанды жалпағынан басқан патша едім. Атақ даңқ қисапсыз байлық менекет. Қараңдар, сонша дәулеттен ақиретке не алып бара жатырмын деп жатыр деді бала. Бұл бала ғұлама болып, ұлықпан хәкімат алды. Тағы да бір дәлел келтірейік. Осман империясының ұлы падишахы Сұлтан Сүлейменнің өмірден өтер алдындағы 3 өсиетін тыңдаңыз. Мен жан тапсырғанда табытымды ең заманау дәрігерлер ғана көтерсін. Екінші табытымды апара жатқанда жол жөнекей алтын ақша мен асыл тастар шашып отырсын. Үшінші өсиетім табытта жатқанда үстімдегі кебінімнен 2 қолым көрініп тұрсын дейді. Түсінбесеңдер, оның себебі мынау. Бірінші, ең әлемдегі білгір дәрігерлер де өлімге қарсы тұра алмайды. Екінші, жинаған бүкіл байлық осы жерде қалады. Үшінші өсиет, халық көрсін, ақиретке тек кебін көйлекпен ұлы падишах Сүлеймен сұлтан кетіп бара жатыр. 2 алақаны бос екенін көрсін. Әр пенде ойлансын деген екен. Қандай дана патшалар. Өмір мен өлімнің мәнін білген. Осы туралы Абай атамыз былай деген: тектіден текті туат, тектілікті құм қуат, текті болған бекзада өмірдің мәнін ұғат деп қайырса, Шәкәрім атамыздың айтқаны: өзгенің мінін көргенше, жамандығын тергенше, өз ойыңды мазалап, өз бойыңды тазалап, өзіңмен алыс өлгенше деп түйіндеген. Енді ойланыңыз, бәріміз жолаушымыз. Туғаннан ақиретке кетіп бара жатқан бәрі алдамшы, тек ол жаққа әкететініміз, істеген ісіміз құлшылығымыз ағайын. Әлемді түзетуге талпынбаңыз, өзіңізді түзетуден бастаңыз.